Я футбол деген өте қазіргі уақытта әрбір елдің мемлекеттің дамуының бір көрсеткіші сияқты. Дегенмен енді футболды қажет етпейтіндерде мемлекеттер бар, мысалы Канада дегендей. Дегенмен футбол біздің тарихымызда ойып тұрып орын алады. Енді осы мәселені талқылау үшін біз студияға белгілі спорт журналистері және футбол мамандар шақырып отырмыз. Қош келдіңіздер. Енді Ермұхамед, сен енді осы футболдың төңірегінде жүргеніңе аз болған жоқ. Осы Қазақстанның футболы қай деңгейде, сенің ойыңды білейікші, осы қазіргі уақытта осы мәселемен тікелей айналысып жүрген журналист. Ол енді қай деңгейде деп айту үшін сенің көңіліңе тола ма? Салыстырмалы түрде. Былайша айтқанда 2002 жылы Қазақстан Еуропаға кіргелі бері деңгей анағұрлым өсті. Оған сөзсіз біздің командаларымыз Чемпиондар Лигасының топтық кезеңінде ойнай бастады. Енді ұлттық құрама туралы кішкене айналып өте салайық. Бірақ дегенмен оларды әлемнің атақты командаларымен ойнады. Қазақстанға мықты-мықты футбол жұлдыздары, жаңағыдай, бәрі келді. Криштиану Роналдудан бастап бәрі келді. Ол деген футболға деген жалпы халықтың көзқарасының түзу болуы, оянуы, былайша айтқанда футболы бір менталитеттің пайда болуы деп айтуға болады. Екінші жағы, клубтарымыз Еуропа Лигасының топтық кезеңіне жыл сайын өтетін жағдайға жетті. Біздің Қазақстанның футбол командаларында өнер көрсететін мықты ойыншыларды шетелдің, тіпті Испанияның командалары трансфер арқылы сатып алатындай жағдайға жетті. Бұл енді сәл де болса біздің футбол өсті деген сөз. Жақсы. Амангелді Сейітхан, сіздің пікіріңізді білсек, енді сіз бұл саланы бір кісідей өте жақсы білесіз. 1989 жылы журналистика саласына алғаш қадам бастаған кезде ұстазым Мінесов Жүнісбаев тапсырма берді. Осы футбол зерттеші деп. Футбол зерттеші. Зерттейтін футболын Қайрат ол кезде. 89 жыл сосын Қайрат зерттедім. Зерттедім, жаздым, тақырыбын Несаға өзгертіп өз қойды. Сонда тақырыбы Қайраттың обалы кімге? 30 жыл бұрынғы жазылған мен мақаламның тақырыбы Қайраттың обалы кімге? Қайраттың ашады, командын айтып отырмын. Міне сол 30 жылда сол кезде біз қозғаған мәселе әлі сол қалпында. Өзекті ғой, қазіргі таңда. 89-дан бері. Әрине мақтануға болады, Астана мен тағы Ерич деген біздің отан жерлесім ба? Сондай бар еді. Тағы Маевский жерлесім. Маевский мен бауыр жатыр дейсіз ғой. Мынау енді біздің қазақ футболының керемет жетістігі ретінде бағалауға болады. Ешкім қабылдамаған, ешкім қабылдағысы келмеген анау еуропалық, азиялық, евразиялық экономикалық одақ деген бар ма? Соның саясында, аясында жүргендер бәрі бізге келді. Міне бізге келіп дөптесе болады. Бізден басқа қазақ әлі қабылдай алған жоқ енді. Ертең бір сүгін қабылдамаса, не болмаса түске дейін қабылдаған жоқ. Түстен кейін бірдеме шығып кетпесе. Бұл енді былай қарасаңыз, дарақылықтың шыңы. Бізде команда жоқ. Міне, жігіттер тұр ғой. Бірінші лигада 14-15 команда ойнайды. Оның бесеуі құрау жамау команда. Астананың туысы, Жетісудың сысы, Қайраттың жысы, тағы не, ана Шахтердің мысы, сондай бір демелер. Ақтөбенің Абмамабасы бысы, сондай бір демелер. Ол деген не, ол команда жоқ болғаннан кейін аналарды шығарып отыр да. Ал енді футболға шын ден қойған мемлекет, ол саясат басқаша ұстанады. Енді осы бізде командалар көп болу керек. Осы әңгімені біз бір сағаттың ішінде жалғастырамыз. Жоқ, түсініп отырмын. Мен жаңағы нені айтып жүргенім ғой. Командалар не үшін көп болу керек? Бәсекелес футбол үшін ба? Жоқ, ол көп нәрсе. Біз бірақ футбол не үшін керек? Біз осы сұраққа әлі жауап. Футболсыз жүрген елдер бар ғой, ұлттар бар. Жоқ, футбол үшін не үшін керек? Егер біз ұлттық құрама командамен әлем чемпионы болғымыз келсе, ол мүмкін емес дүние. Біздің мына көзқараста біздің ол мүмкін емес, оны өтірік айтпай қояйық. Не болмаса әлем чемпионат, Еуропа құрлық біріншілігіне қатысу, ол да енді тағы да сол 80 бразилец, 90 аргентинатты алып алып, соларға Қазақтың паспортын үлестіріп алып шықпаса былай шыға алмаймыз. Өйткені бізде фундамент іргетас жоқ. Іргетасты біз о баста дұрыс салмадық. Сол осы 30 жылда біреу кірпіш қалайын деген, немесе ана жерге тас қояйын деген, темір қадайын деген еш адамды мен көрген жоқпын. Үшеу болды. Біреуі сәрсекеніп Бауыржан жолдасұлы, ол енді теория жағынан. Ал енді мына бар жағынан келген Сәрсен Қошкелдіұлы Келжан,
содан кейін мынау Алматы облысында Бауыржан Сәлімбай. Міне осы өкініш көрі үшеу де қайтып. Жақсы, я, біздің футболда осындай проблемалар бар деп Амангелді Сейітхан мырза жаңа айтты. Жасыруға да болмайды. Нағи мырза, Нағи Бақытбек, Қазақстан футбол федерациясы маркетинг және пиар қызмет департаментінің директоры. Енді әртүрлі футболға әр жағынан қарауға болады да. Мысалы, жақсы, я, біз Еуропадамыз, деңгейіміз жақсы деп айтуға болады. Бірақ екінші жағына алғанда жаңа Амангелді Сейітхан мырзаның пікірі мүлдем басқаша. Сіздер қалай ойлайсыздар? Енді әрине Амангелді ағамызды өзіміз сыйлаймыз, білеміз, қазақ футболына еңбегі сіңген азамат, барлығы білет, тыңдайды, ойын бағалайды. Бірақ бұл жерде әрине қазақ футболында мәселе, проблема бар. Барлығы проблема жоқ, бізде бәрі түп-түзу, бізде жақсы жоғары деңгейде дамып жатыр деп өйтіп ешкім орандата алмайды. Инфраструктура жағынан, балаларды, жасөспірімдерді тәрбиелеу жағынан, бапкерлерді дайындау жағынан барлығынан проблемалар бар. Бірақ арнайы көп сайтып келеді, барлығы федерацияға кеп тірейді. Федерация жұмыс жасап жатқан жоқ, федерация үйтіп жатқан жоқ деп. Бір нәрсені ұғыну керек та, жаңағы командалардың өзі әр облыста, әр қалада командалар бар. Ол командалардың барлығы федерацияға тікелей бағынбайды. Олардың өздерінің учредитель деп айтады ғой, шайтқанда. Құрылтайшылар. Құрылтайшылары бар. Ол әр команда өзінің облыстық қалалық бюджеттен қаржыландырады. Оларды тек федерация өздерінің арнайы регламент бойынша чемпионатқа тіркейді. Ойындарын ұйымдастырады. Жаңа сіздердің сюжеттерінде айтып жатыр, Айбек бауырым дайындаған бағдарлама болу керек. Материал, иә. 600 миллион, бірнеше миллион доллар деп. Оны ПФЛ-ка қаржылай пайда тапқан жоқ. Ол жиналатын взнос премьер-лигадағы 12 командадан. Сол чемпионатты ұйымдастыруға олардың төрешілері бар, инспекторы бар, чемпионатты ұйымдастыру бар. ПФЛ-ка-ты түсіріп YouTube каналдан көрсетеді. Қанша кейбір кезде лиганың өзі жылдың соңында минусқа шығып жатады. Ол жиналған ақшаның бәрін алып, бір кісі қалтасын салып жатқан жоқ қой. Сондықтан да оның өзі әрқайсының жұмсалатын направление бойынша өздерінің шығындары бар. Сондықтан да ол ақшаның барлығы лиганың пайдасына кетіп жатыр деп айтқан дұрыс емес. Ал екінші жағынан келгенде облыстардағы командалардың барлығы әр жердегі облыстағы командалардың жайып жатыр. Шахтер болады да айтты, Ақтөбе жас, Жетісу Б, Астана М деген сияқты. Енді ол командалар, ашылған командалардың, олардың жасөспірімдерді дайындауы, олардың нәтижесін көрсетуін сол командалардың өздерінің басшылары мен учредительдерінен сұрау керек та. Сөзіңіздің жаны бар. Кейбір командалар енді оны ашқаны Премьер лигада ойнамайтын ойыншыларды бірінші екінші лигада дайындайды. Әрине, Премьер лигада 12, бірінші лигада 14, екінші лигада 17 команда биыл өнер көрсетті. Екінші лига мен бірінші лиганың көбісі жастар құрамалары. Нағи мырза, сіздердің пікірлеріңіз түсінікті. Енді арамыздағы жалғыз кәсіби футболшы Қайрат Нұрдәулетов мырзаны сөзге тартсақ, сіз енді жаңа айттық қой, жалғыз футболшысыз. Сіздің пікіріңізді білейікші. Жалпы осы пікірдің ортасындағы бір шындық қайда? Сәлеметсіздер. Мен Амангелді ағамызды жақсы танимын. Жақсы пікірлер айтып отыр ол кісі. Менің ойымша Нагитікі дұрыс, бұл жерде тек қана федерация емес, жаңағы қорындарда, облыстарда сол әкімшілік дұрыс көңіл бөлетін болса, сол кезде ғана дамимыз. Біз мен жерден айта береміз федерацияны, осыны істеу керек, мынаны істеу керек деп. Бірақ ол жақта ол жасалмайды. Әкімдер басқа оны бір бақылауға болмай ма? Бізде футбол туралы заң жоқ Қазақстанда. Осыдан бір 2 жыл бұрын көтерілген футбол туралы, Ресейде мысалға әлем чемпионатына байланысты арнайы футбол туралы заң қабылданды. Сыраның өзі рұқсат етілмейтін Ресей чемпионатында әлем чемпионаты кезінде стадиондарға алынып келді. Қазір Россияның Премьер лигасына рұқсат берейін деп жатыр. Сол сияқты бізде де арнайы заң керек. Жоғарғы жақтан заң болатын болса, жергілікті жерде соны жүзеге асыруға бізге жеңілірек болады. Соны енді көтеріп жатсыңдар ма? Мүмкін парламенттегілерге жеткізу керек шығар осы тақырыпты. Ал жарайды, мен мынандай сұрақ қойғым келеді та, құрметті бүгінгі студияның қонақтары. Жарайды, Нағи мырзаның айтқанымен келісейік. Дұрыс. Мысалы, Тараз бар, Қайрат бар, Астана бар, басқа қаланың командалары бұл бөлек федерацияға бағынбайды. Бірақ біз жуырда ғана осы Кипрмен болған ойынға мен бардым Астана аренада. Бірден өлбі отып жатқанбыз, 2-1 болып ұтылдық та, жеңіліп көңіл күйіміз түсіп қайттық. Бірақ енді ұлттық құрама бұл федерацияның құзыретіндегі команда ғой. Біз неге мысалы Кипр деген өзі бұл футбол жағынан үлкен бір держава емес былай алғанда. Бұл тіпті мына Украина немесе басқа командалардың маңына жолай алмайтын шағын мемлекет қана. Осындай командалардан ұтылып жүрміз әлі күнге дейін. Андораны жеңеміз, қуанамыз. Дегенмен де жақында ғана, иә. Шағын мемлекет деген Хорватиядан мысалға 3 миллион халқы бар. Жағынан шағын мемлекет. Футбол жағынан шағын мемлекет. Біз оны мойындайық. Неге? АПЛ Европа чемпиондар лигасында Барселонамен бір дөт финалда ойнап жүрген. Кипрдің футболындағы айналатын ақша мен біздің футболдағы айналатын ақша. Неге мысалы бізде әлі күнге дейін футбол федерациясы үлкен бір жақсы жеңістерге қол жеткізді. Мысалы Украина Шевченконы қойды.
Украина Европаға баратын болды. Бізде неге ондай нәтиже жоқ? Әлі құраманың ойын көрсетуіне, ол жерге келетін бапкерге, ойыншыларға жалпы нәтижесіне Қазақстан футбол федерациясы жауап береді. Жақында ғана федерацияның президенті бас бапкерді қабылдап, биылғы жылғы есебін алды. Оны өзіміздің федерацияның сайтында да айттық. Ол өкінішке орай сіз айтқан Кипрмен ойын ұтуымыз керек ойынды ұтылып қалдық. Және де сырт алаңда Ресеймен ойында да 93 минутқа дейін ұстап тұрып, соңында өкінішке орай жіберіп алдық. Ресей енді класс жоғары, мойындайық. 2-3 ойын болды, өз ұпайымызды жоғалтып алдық. Бірақ енді жаңа айтып жатыр, Сан-Маринодан ғана 30 мың халық тұратын оздық деп. Бірақ Арно Пайперстің кезінде басқарғандан кейінгі ұлттық құраманың соңғы 10 жылдағы ең үздік нәтижелерінің бірі, жігіттер өздері біледі. 10 ұпай біз бұған дейін топта бір рет жинағанбыз. Бірақ ол кезде 14 ойыннан 10 ұпай жинағанбыз, биыл 10 ойыннан 10 ұпай жинадық. Сондықтан да кішігірім болса да алға жылжу бар. Амангел Сейітхан, тыңдайықшы. Сіздің пікіріңіз кері қарсы сияқты. Нағи өз өзінен ана федерация, мен федерация туралы сөз айтқан. Иә. Федерацияның жұмысы чемпионатты ұйымдастыру. Енді бір жұмысы ПФЛ дейміз ба? Ол дұрыс айтып жатыр. Судейство. Ол дұрыс айтып жатыр. Мен айтып жатқан команда. Команда кім жасақтайды? Команда бізде қазір бәрі біздің қазақ футболы мемлекеттің есебінен өмір сүріп жатыр. Бюджеттен ақша алады. Бұл дүние жүзінде білмеймін басқа мемлекеттерде бар ма жоқ па. Ал енді Қайсардың бюджеті 4 миллиард. Пил деп айтып жатыр. 4 миллиард теңге бір жылдық. Иә. Қызылордан Қайсар. Одан да Байқоңырды енші беріп шығарып, онда бір жүлдеге таласатын команда жасап қойса, біз ұтар едік. Не болмаса, және Алматы облысында бұрын Ақбұлақ болды, Сұңқар болды, Іле Сәулет болды, Жетісу болды. Қазір үшеуін жауып сады. Сонда Іле Сәулеттің бір ғана мысалына дейін. Бюджеті 1 миллион доллар. Қаржының жетіспеушілігінен жауып тастады. Сөйтті, бірақ мына Астананың ойыншыларының жалақысы мен былай енді біздің ана Тамаспен екі үшеу жиналса сол команданы ұстай алады да. Ал енді Іле Сәулетте қаншама адам жұмыс істейді? Халықтық командалар дейсіз ғой. Қаншама адам жұмыс істейді? Біріншіден бапкерлер. 3,5 мың ба ауданның балалары футбол ойнады. Топ депті, жарыстар болды. Екінші лигада команда қойды. Бірінші лигада командасы мықты болды. Бір-екі рет Премьер лигада шықты. Сонда негізі жасанды ойыншылар емес, жергілікті балалар. Егер біз футболда тәрбие құралы, мемлекет дамытуға алғышарт ететін алатын болсақ, біз жер жерде командалар дамытуымыз керек. Неге? Өйткені біріншіден бапкерлер ақша алады, үйлерін апарады. Екіншіден балалар. Балалар дайындалады, тәрбиені көреді. Сонда пәле жайлардан олар аулақтап жүреді. Өйткені олар бапкер көргендер ғой. Ана Өтеген Батыровтың балалары сондай. Енді тағы мынандай нәрседе, мысалы үшін сөзімді айтып кеттім ғой. Легионер шақ. Мен өзім қарсымын. Легионер кім болсын ол, Мароданна келсем десе, Мессиге келсем мен қарсы. Керек жоқ. Керек емес. Біз бір шектеу қойғымыз келмейді дейді, оның бір көп жерлеулер айтады. Мен оның ешқайсысын ұға алмаймын. Маған қазақтың баласының ойнағаны керек. Қалған мен үйімде өзім тұруым керек, ана тағы бір болды. Менің ұстанымым сондай болды, мен өлгенше ол бойымнан шықпайды. Екінші мәселе. Анау ақша, 4 миллиардтың соның бәрі Қазақстанның экономикасына таматын ақша ма? Жоқ. Талай кетеді. Жалақымен кетті. Біреу анда апарады, Барсегенді анда тасиды. Сонда біз өзі енді бір керемет экономикалық бір секір жасап жатқан жоқпыз. Тым болмаса сол жерде бір өзіміздің бапкер алсын. Біз осы футболды әзірше. Біз кішкене бір әлеуметтік сала ретінде қабылдай тұрсақ. Бұл спорттық дода емес. Стадионды сап алайық. Сол Қайсардың стадионына не біреу сынайды, біреу былай дейді. Не болмаса мұнайлы өлкеде өзімізде неше стадион бар? Шында екі ақ стадион бар. Біреу мынау Астана арена, екіншісі анау Алматыдағы стадион. Қалған стадиондардың бәрі енді ол техникалық талаптарға сай емес. Көп енді. Міне, Өзбекстанда болдым, Ташкенде. Анау балалардың доп тебетін жерлері тегін екен. Ташкенде пәленбай жазады. А бізде балалардан ақша алады, күшті құрылымдар қорқытып ойнайды тегін. Мықты бизнесмен. Жақсы залда, жақсы алаңда, иә. Амангелді мырза, айтыңызшы, біз сіздің әлеуметтік желіде өте белсенді екеніңізді білеміз. Осы міне айтылып жатқан пікірлердің барлығын болмаса да, бірен сараңын әлеуметтік желіде жазып басшылыққа жеткізе аласыз. Әуеге тебілген топ сияқты, қатты емессің, анау жерде тұрады да қайта өзің қасыңа келеді. Біздің айтып жатқанымыз, өйткені бізде ондай бір осы футболды
Ана федерация ешқандай қатысы жоқ. Футболды бір дамытайық деген ниет ол не әкімшілікте жоқ. Не бір анау біздің байларда жоқ. Бір жүйелі саясат керек дейсіз. Мысалы үшін не? Білмеймін мен. Бұл саясат емес. Бұл жерде сіз қалай қарайсыз? Егер федерацияға бүкіл құзыретті берсе, Боранбаев қайратты дамытқысы келеді. 20 Боранбаев болсыншы, біз бұрқыта қаламыз. Мысалы федерацияға бүкіл құзыретті берсе, мысалы жаңағы командалар бар, қала бар, облыс бар, бір үлкен мүмкіндік берсе, сіздер бұған қалай қарайсыздар? Егер федерацияның сондай құзыреті бір араласылатын бір әлеуеті болса. Амангелді ағамыздың айтқан сөзінде жан бар. Сіз жаңа Украина, Ресейді айтып кеттіңіз ғой. Украинада Динамо. Себебі федерацияның мындай құзыреті жоқ екен. Мен Украинада Динамо Киевте, мысалға Суркис, білесіз кім екен? Шахтерда Ахметов кім екен білесіз? Екеуі бірге өсіп дамып келеді. Ресейде Краснодар көтерілді кім? Галицкий, ЦСКА кім? Динер. Зенитте кім тұр? Газпром тұр, Миллер, Спартакта, Федуни и так далее. Барлығын алып келгенде, жеке бизнесмендер алған, олар өз қаражатын салады, сұраныс бар. Сол сияқты Амангелді ағамыз сөз жауына, біздің қалталы азаматтар, егер де әр облыстың өзінің туған жерінің ең кем дегенде командаларын алып бизнеске айналдыратын болса, әлдеқайда біз федерация әрине қуанады оған. Әлдеқайда бірге жұмыс жасай отырып, жоғары көтерілетін едік. Сондықтан да ондай бизнесмендер келіп жатса, ол бизнес футбол арқылы ақша табуға болады. Мен Қазақстанда футболға бизнесмендер келеді деген онша сене қоймаймын. Бір екі адам болуы мүмкін, бірақ Исландияны көп айтады. Исландияның моделімен біз қазір бізге хабарласып отырған көрермен бар екен. Қабылдап көрейік, содан кейін міндетті түрде жалғастыратын боламыз. Сосын жаңағы мәселеге қайта ораламыз. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Алло. Саламатсыз ба, қояр сауалыңыз бар ма? Иә, тыңдап тұрмыз. Мен қоя беруге бола ма сұрақ? Әлбетте. Нави Мурзаға, мен телевизордан қарап отырмын, жаңа Амангелді Сейітхан журналист футбол жөнінде бүкіл айтқан шаруасына барлығы міне қосылам айтқан шаруасына. Сіздер айтып отырсыздар жаңағы Астана футбол командасы, да? Астана футбол команда последний Манчестер Юнайтедпен ойнады, сонда қараңыз, екі ұшақ Қазақстанды ойнады, қалғаны бәрі легионерлер. Түгел Астана құрама командаңызға айттыңыз, жаңағы айтыңыз, Кипрден ұтылды. Исландия мемлекетін алайық, Исландия мемлекетінде бір футболист жоқ, не, профессионал. Барлығы шаштары арды, ана мынау жиылған. Ол футболда өзінің Европа әлем біріншіліктерінде қандай орын алды? Ал сіздер айтасыздар, міне осылай бізде анау мынау әкімдіктер не етеді? Әкімдіктерге сіздер футбол федерация деген оларды үстінен бақылау. Жақсы, рахмет. Ойыңыз түсінікті. Қай жерден хабарластыңыз? Аты жөніңізді айта кетсеңіз. Балалар футболы жоқ, жасөспірімдер футболы жоқ. Футбол командаларды әкімдіктерге бе, олар командаға әкімге керек результат, что өзінің облысының командасы жақсы нәтиже. Жақсы, рахмет, түсінікті. Пікіріңізге рахмет. Енді Астана Манчестер Юнайтед деп айтты. Енді Нағи Мырза бұл жалпы футбол федерациясынан келіп отыр. Енді арамызда осы Астана футбол клубының өкілі отыр, Асқар Хамиден. Неге Астана клубында жергілікті қарагөздер аз, легионер неге көп? Және Астана клубының көрсеткіштері де неге ала құла деген сауалға жауап бере кетсеңіз. Көрерменнің осындай сұрақтары бар. Қайырлы күн баршаңызға. Енді Астана футбол клубы өздеріңіз білетіндей жақында ғана Манчестер Юнайтедті жеңіп бір жақсы нәтижеге қол жеткізді. Жаңа жанкүйеріміздің сауалына енді жолдайтын болсақ, команда құрамында осы маусымда тіркелген бізде Премьер Лигада ойнауға 8 легионер, қосымша қаражатқа 2 легионер қосуға болады. Енді бапкердің таңдауы ол ұлтқа бөлінбейді ғой, ол жерде нақты кімдер өзін жақсы көрсетті, соған байланысты сол футболшыларға таңдау түседі. Биыл бізде қатарымызға қосылған 4-5 легионердің мысалға Манчестер Юнайтедке қарсы кездесуде нақты Томашевич, Мубеле, Шимунович сияқты шетелден келген ойыншылардың біразы, Томасов сияқты ойыншылар алаңға шыға алған жоқ. Олардың ішінде енді бұл және енді біздің қазақстандық деген пікірдеміз ғой барлығымыз, Шамко болмаса жаңағы айтқан Постников, Бейсебеков сияқты ойыншылар шынымен де алаңға шықты. Бірақ енді қазіргі лимит туралы әңгімеге келген кезде менің ойымша, білмеймін, бір жағынан өз басым қолдаймын, біздің футбол осы орында тұралаған тұрып қалады, легионер шақырмау деген пікірмен мүлде келіспеймін өз басым. Себебі біздің қазақтың футболшылары шынын айтқанда комфорт зонаға түсіп алған, барлығы олар міндетті түрде солардың 4-5-еуі алаңға шығатынын біледі, кез келген жағдайда лимит өзгермеген ақыры шығамыз деген ойда жүреді. Сондықтан ол балалар өзін қамшылап мысалға шетелге кетуге мүмкіндік жасау үшін осындай бір шаралар қолдану керек сияқты. Әрине, неге шетелге кетті ғой? Қателеспесем, қазір өткен маусымда біздің команда сапында ойнаған бақтияр Зайнуллин Ростов сапында ақырын-ақырындап негізгі құрамға Сочиде ойнады.
Я енді Сейдахмет өкінші көрай бастаған мен Қайрат сапына қайтып келіп, осы жақта тұрақты түрде бірнеше жылдық контракт жазды. Енді, түсінікті, Асқар, мен сізге мынандай сұрақ қояйыншы. Манчестер Юнайтедтің екінші құрамын үлкен сондай табыспен жеңдік, құтты болсын. Астана клубын құттықтаймыз. Жастар келді, Манчестер келді, үлкен бір тарихи оқиға болды деп айтылып жатыр. Мен ойында болған жоқпын. Бірақ оның алдында голландиялық клубтан 11-0 есебімен ұтылдық. Екі ойында, иә. Екі ойында, иә. Бәрін қосып есептеген кезде. Неге? Азы Алкмар, иә? Енді ол жерде нақты 11-0 деген өте көп сияқты. Иә, өте көп. Бұндай біздің Астана футбол клубының Еврокубоктегі тарихында ұзақ уақыт болмаған. Біз сырт алаңда, қателеспесем, 2017 жылы Селтикке жеңілгенбіз. Осы аралықта өз алаңымызда 4-1-мен 3-1-мен Вильярреалдан жеңілгенбіз. Осы аралықта болған жоқ. Оның бірнеше себебі бар. Біз чемпионат басталған кезде команда алдына бірнеше міндеттер жүктеледі. Оның біріншісі Қазақстан, ең біріншісі Қазақстан чемпионатында топ жару. Себебі Чемпиондар лигасында келесі жылы ойнау үшін. Одан бөлек Қазақстан Суперкубогын ұтты команда, одан кейін Еуропа лигасының топтық кезеңіне түсті. Енді топтық кезең алдында, топтық кезең ойындары басталған кезде біздің команда чемпионаттағы орнын нақты шеше алған жоқ. Биыл өздеріңіз білетіндей чемпиондыққа 3-4 команда бірдей таласқандықтан бәйге соңына дейін жүрді. Сондықтан белгілі бір жағдайда бізде мысалға сырт алаңдағы Алкмармен ойында бірнеше құрамға ротация жасау керек болды. Одан кейін, одан бөлек жазғы маусымда келген құрамды күшейтеді деп келген бірнеше легионер, енді шетелден келген ойыншылар, команданы қазақстандық ойыншылардан қарағанда бәсі жоғары ойыншылар сол кездесуде біздің командаға жарақаттарына байланысты көмекте салған. Кіре алмады, иә. Одан кейін үйдегі алаңдағы кездесу жақсы түсінікті, иә. 11-0 болып жеңілдік. Демек, мына Манчестерді жеңдік деп қатты қуанудың бір себебі бар әрине қуанышқа, бірақ қатты о жағында бір кішкен ойлану керек сияқты. Дәл қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, қабылдап көрейік. Бүгінгі тақырып тек сізбен бізге ғана емес, жалпы барша қазақстандықтарға өте қызықты болып тұрған сияқты. Сіз эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Ассалаумағалейкум. Саламатсыз ба? Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Түркістан облысы Түлкібас ауданынан хабарласып тұрмын. Жақсы, өте қуаныштымыз, тыңдап тұрмыз. Мен мынау азамат жігіттердің бәрі сөйлеп жатыр ғой, мен пікірлеріне қосыламын. Бізде футбол өспей жатыр деп айтуға болмайды, өсіп жатыр аллаға шүкір. Бірақ сіздер мына 2000 жылы Еуропа чемпионаты болды Бельгия мен Голландияда, естеріңізге түсіріңіздер. Сол кезде олар алтын ала содан 5-6 жыл бұрын мектепке кіргізді, бүкіл мектепке футбол кәдімгі сабақ ретінде енгізді. Соның нәтижесін көрді аллаға шүкір. Қазір міне бельгиялықтар мен голландиялықтар қандай дәрежеде футбол ойнап жатыр, өздеріңіз білесіздер. Біздің қазақтың балдары, мен футбол ойнамайды дегенді айта алмаймын еш уақытта, аллаға шүкір. Біздің қазақтың балдары өзіміз доп ойнамастан ешқандай Еуропаға да әлем чемпионатына да бара алмаймыз. Себебі біздің қазақтың намысы болу керек өрде. Намысы болмаған соң ешнәрсе болмайды өрде. Дұрыс, мен шетелден ешкімді әкелмесін деп айтпаймын, бірақ керек. Себебі бір бірімен былайша айтқанда несін көрсетеді үлкен үлкен футболистер. А бірақ олар келіп жатқан футболистері біздің Бауыржан Исламханнан байланыс үзіліп кеткен сияқты. Пікіріңізге рахмет. Енді сауал болмаған сияқты, иә, бұл жерде ой бөлісті, пікірін бөлісіп отыр. Енді жоғарыда біз қаржы деген үлкен мәселені көтеріп қалдық. Айтыңыздаршы сарапшылар, жалпы бізде футболда керемет жетістіктер бола қоймаса да футболшылардың жалақылары өте жақсы дегенді естіп жатамыз, иә. Біздің көршілес елдердің футболшылары, жалпы спортшылары бұндай жалақылар тіпті түсінде де көрмейді деген ақпарларды естіп жатамыз. Жалпы айтыңыздаршы, біздің елдегі басқа спортшылар, тіпті олимпиада спортшылары да, олимпиада чемпиондары да ондай жалақы ала қоймайды. Жоғарыда көрсетілген сюжеттен де барлығымыз ол мәселені көрдік. Айтыңыздаршы, бұл немен байланысты? Былай да, біз бір нәрсені ұмытпауымыз керек та, енді футболды жақсы көретіндер бар, футболды тек көретіндер бар, болған кезінде футболды сынайтындар бар. Ұнасын ұнамасын, футбол әлемдегі ең бірінші номер 1 вид спорты. Дұрыс айтасыз. Да. Ол жерде тек Қазақстанда емес, бүкіл әлемнің түкпір-түкпірінде қыруар ақша жүріп жатыр. Сіздің жаңа айтқан келіспеймін, көрші мемлекетте, Ресейде ұлттық құрамасында ойнайтын ойыншылар Зенит, ЦСКА, Спартакта ойнайтын 3-4 миллион евролап жылына ақша алады. Бірақ олар да осы күнге дейін үлкен жетістікке жеткен жоқ, соңғы әлем чемпионатында ғана 1-4-ке шықты. Біздің елде де төленетін қаражаттар бар ойыншыларға, бірақ енді мына ойыншы мынандай гонорар алады, мынандай айлық алады деп айта алмаймыз. Негізі заң бойынша ол клубтың және ойыншының арасында контрактқа байланысты. Егер де ойыншы өзі айтқысы келсе, мен мындай қаражат аламын деп айтады, немесе
клуб айтса, мысалы, Аршавин қаратта ойнады ғой, барлығы айтылды. 1 миллион мен 1,5 миллион евроның аралығында бір жылдық жалақы алды деп, Ресейге өзі ақпараттарды Аршавин айтты. Жақсы, түсінді, нарықтық сондай сұраныста. Ақша жағын үшін ұғалмай, менікі, мен ана программаға келген, бағдарлама келген себебім, қазақ футбол кішкене не үшін дамымай жатыр, не болмаса дамыса қалай дамып кетті, не болмаса не істеу керек деген сұрақтар төңірегінде ойланып келдім. Біріншісі, бізде неге стадион салынбайды? Екіншіден, неге мынау командалар көп ашылмайды? Сосын үшіншісі, неге елден бұрын анау ЕАО бірдеме дегенге есік ашық қойдық? Не болмаса, легендер дегенде мен соларды маған барыс деген легендер, екі туп қалған болса да, онда бұл мәселеге қазір ораламыз. Жаңағы елдің ақшасы санап көрейікші кішкене. Бәрі осы ақшаға кішкене келіп тіреледі сияқты. Бұл жерде менде нақты ешқандай ақпарат айтпай ақ қояйын, бірақ бір осы неге. Мысалы, жаңа менің әріптесім, кешіріңіз, мынандай мәлімет айтты да, мысалы, олимпиада чемпионы, бұл олимпиадада чемпион болу, күрес, бокс, басқа спорт түрлерінен бұл үлкен шынымен де абырой. Бұл олимпиадалық деңгейде өнер көрсету, бұл ең жоқ. Мысалы, Рыпакова менің ойымша ондай үлкен жалақы алады деп ойламаймын. Алмайды, әлбетте. Содан кейін айтып, неге әділетсіз ғой, қалай ойлайсыз? Мұндай жалақы алғаннан кейін мемлекеттің қаржысымен қаржыландырылады. Былай ғой енді, оның да өзінің компенсациясы болады. Мүмкін бұны бір ретке келтіру керек. Ол олимпиада чемпионы болғаннан кейін жаңа алады ғой, 250 мың доллар. Енді ол бір рет алады. Облыс әкімдері береді, жаңа пәтер береді, машина береді. Мынаған тоқталайықшы, өмір бақилық стипендия алды да, допингтен ұсталды. Сол ақша қайда, қайтты ма елге? Соған тоқталайықшы, футболды кінәлап отырсыздар ғой. Допингпен он шақты спортсмен ұсталды. Қайрат мырза, жаңа Асқар Хамиден мырза айтты, біздің қазақ футболшылар жергілікті, қара көздеріміз, мына комфорт зонаға түсіп алады да, мен бәрібір шетелге бармай қой, осы жерде жақсы жалақы алып отырмын, ротациямен сол жаңағы саясат бойынша мен алаңға шығам, бәрібір ойнаймын дейді. Жалақы жақсы, ол бала өскісі келмейді, анау Ресейге барып аяғын ауыртып, түсіндім сұрағыңызды. Осы жалақының жоғарылығы емес пе? Бұл жерде бұл да бар. Бар ғой, иә? Бар. Мына Нағи мырза мысалы оны мойындағысы келеді. Бірақ ол жалақыны жаңағыдай санап, жаңағы сіз чемпион болып отыр, олимпийский чемпион болып отыр дейсіз. Енді ол кісіге футболшы бол деп, футболшы болма деп ешкім айтқан жоқ қой. Жоқ, мәселе ода емес. Сіз де футболшы болыңыз. Сізде сондай ақша аласыз, қолыңыздан келсе. Иә, қолыңыздан келсе. Ондай жақсы жалақы алғаннан кейін әдемі ойын көрсету керек шығар. Жоқ, балалар алсын, жақсы ата-анасын өсірсін. Мысалы, ана Майкл Оуэн кезінде чемпион болып керемет ойнап кетті да, Ливерпульда, Реалда, сол бүкіл бір көшені сатып алды, әкешісін үй алып берді деген күшті ақпарат. Енді оған ешкімнің қарсылығы жоқ, бірақ мен сізге айтайын, осы салынған ақшадан бір қайтарым болу керек қой. Ермұхамед мырза. Болады. Иә. Енді жаңа Асқар айтып кетті, жаңа комфорт зонада кішкене отырып қалды деп, бұл біздің менталитет қазір. Мысалы, сіздер ойнап жүрген кезде ондай комфорт зона жоқ еді, шынын айту керек. Енді қазіргідей болған жоқ, бірақ енді ол кезге қарағанда бізде жақсы жалақы алатынбыз. Иә, ол дұрыс. Өтірік айтпай қояйын, біз аз алдық деп. Иә. Қазір енді кішкене көп керек. Салыстырмалы түрде. Иә, салыстырмалы түрде. Бірақ біздің мен өзімнің ойым бар да, сондай кішкене менталитетіміз бізге өзімізге қате болып қалады, қазағымызға тиеді. Қандай? Жаңа кім айтты, Асқар айтып кеткендей, үйде жақсы, бала шағасы қасында, ата-анасы қасында, достары қасында, жалақысы жақсы, составта ойнап жатыр. Не керек ол? Жаңында бәрі қазақ болса ол ойнайды. Неге ойнамайды? Қояды оны. Конкуренция. Конкуренция аз. Жалғасы қайратты. Жаңа ағамыз айтты ғой, біз биылғы бірінші болып Ресейге, Қырғызстанға, Арменияға аштық одақ бойынша. Ол бізге бір жағынан өзінің плюсі бар. Неге дейсіз? Енді ол жердің ойыншылары бізде легионер болып есептелмейді да, Барсиган, Маевскийлер. Олар біздің құрамда кәдімгі одақтың ойыншы ретінде ойнай алады. Сол позицияда ойнайтын қазақстандықтар уже ойланады. Ол жоқ. Мына 29-шы қарашадан кейін құрамда болмайды және контракттар азаяды. Осыны назарда ұстайын. Ән жаңа айтарым. Фейсбук сайын, тур сайын жасайын деп отырамын. Неше қазақ шықты, неше қазақстандық шықты, неше армян. Мен бір қазір сұрақ қояйын. Қазір бізбен тікелей эфирде хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Оның алдында бір сұрақ қоя кетейін. Қайрат Боранбаев, үлкен футболдағы өте үлкен сондай тұлғалардың бірі, меценат. Қазір футболға ерекше көңіл бөліп жүрген азамат. Сол кісі өзінің сұхбаттарының бірінде былай деген еді. Біздің футболда үш проблема бар. Соның бірі легионерлер деген еді. Жаңағы Евразиялық экономикалық одақтың аясында бізге топырлап бүкіл Ресейден анау футболистер келсе, бұны қалай жақсы деп айтамыз? Тіпті Қайрат Боранбаевтың өзі футболдағы үлкен функционерлердің бірі айтып отыр. Бұл мәселені сәлден соң қолдауымыз керек пе? Айбек Қабылша, спорт журналисі, арамызда отыр. Осы легионерлер мәселесіне сіздің пікіріңіз қандай?
армыстар, қазақ футболының тақырыбы эфирде қозғалып жатқанын өте қуаныштымын. Бұлдың өзі бір үлкен жеңіс. Ал екіншіден келетін болсақ, легионер сіздің сұрағыңыз, легионерлер керек. Онда да бір деңгейі жоғары жағы. Томас сияқты, Аршавин, Тимошук секілді қасындағы адамға үйрететін біздің жас футболшылар содан бір тәлім алатын, осыған ұқсайым дейтін, ең болмаса соның жағы осының бар көргенін сұрап, мысалға, оларды ақыл кеңесін айтады. Осындай тұрғыдан легионерлер керек. Бірақ дәл жаңағы Евразиялық одаққа кіретін, экономикалық одаққа кіретін елдердің спортшыларына бізге келуге есік ашық болуға өзім қарсымын. Неге? Бізге мысалы үшін Ресейге баратын мықтылары, мықты деген қазақтың Мессиіне баланған Сейдахметтердің өзі Ресейдің премьер-лигасында ойнаймай қайтып келді өзімізге ше, өткені ол жақта мүмкіндік берген жоқ. Тек қана Зайнутдинов қазір осы Ростовта кәдімгі шынымен деп мақтанып, бізде де кәдімгі марқайтып жүрген жалғыз футболист бар. Ал енді Ресейден бізге олардың мықты жаңағы Дюба секілді ойыншылар келмейтін анық. Тағы да екінші, үшінші сорт ойыншылар келе ма деген қауіп бар да. Ал Қырғызстаннан келетіндей бізге қазақтың футболшыларын асырып тастайтындай футболшы жоқ. Біздің Қазақстанда футболшылар Қырғызстанға өмірі бармайды ойнауға, Белоруссияға тағы бармайды, өйткені Қазақстандағы ақшаның жартысын да ала алмайды. Міне, сонда айналып келгенде біз қазір Ресейдің өзінің негізгі премьер-лигасына жарамай қалған екінші, үшінші сорт ойыншыларға жағдай жасап беріп отырмыз. Бұл идеяны ең бірінші тастаған Ресейдің футбол федерациясының басшылығы осы идеяны сат. Неге? Олар өздерінде кәдеге аспай қалған ойыншылар ғой, негізгі қажетсіз болып қалған ойыншыларды жұмыс тауып беру, жұмыспен қамту деген секілді бір дүниені біздің Қазақстан премьер лигасынан тауып алған сияқты. Менің бұл жеке өз ойым легионерлерге келетін болсақ. Ал дәл осы жерде міне Қайрат Нұрдәулет келіп отыр, қазақ футболының аңызы Нағи келіп отыр, міне Нағи секілді жігіттердің қазақ федерациясында болуы, футбол федерациясында, бұл үлкен жеңіс негізі. Ұлт жанды кәдімгі қазақтың футболын болашағын ойлайтын. Міне осы жігіттерге қатысты дүниені қозғағым келіп отыр. Нарды, өткені әртүрлі тақырыптың басын шалып жатырмыз ғой. Бізде бір сағат бар, сондықтан жақсылап ең болмаса әр жерде 99 мәселенің басын бір шалып өткеннен гөрі 9 мәселенің басын ашып алғанымыз дұрыс секілді. Мысалға Қайрат Нұрдәулетов футболшы кезінде де кәдімгі үлгілі болды. Кез келген ойыннан кейін команда жеңсе де жеңілсе де сұхбат берді. Кәдімгі жаны ашып, кәдімгі не қылатын жігіттердің бірі. Міне осы біз Қайрат Нұрдәулетов қазір кім? Көмекші, бапкердің көмекші. Неге біз Қайрат Нұрдәулетов секілді жігіттерге бас бапкерлік қызмет бермейміз? Ең бірінші мәселе осы. Кешегі Манчестер Юнайтедті алып келген Сулшерді әкелейікші. Манчестер Юнайтедтің тарихында болмаған масқара жеңген команданы мен жеңілді да Астанаға, Қазақстан командасы жеңілімізге ой болған жоқ. Бірақ олар Сулшерді сол ойыннан кейін алып тастаған жоқ. Мүмкіндік берді, өйткені өздерінде ойнаған жігіттер. Біз енді қазір көбіне Ресейден үлгі аламыз ғой. Ресейдің өзін қарайықшы қазір. Негізгі командалар Зенитте жүр, мысалға Сергей Семак жүр, Валерий Карпин жүр, сол жақта кіл ресейлік футболшылар кезіндегі. Айбек мырза, пікіріңіз ресейлік футболшыларға бапкерлік сенім деп. Бізге мына дәстүр жалғастығы, сенім. Біздің Қазақстанда міне Қайрат секілді жігіттерге сенімді беру керек. Мәйлі, ол бірінші сезонда масқара болып отырлар кешегі Манчестер сияқты, басқалар, бірақ Қайраттар мен айтайын. Мынау дәл қазіргі бізде жүрген Ресейдің премьер лигасы жарамайған, өз елінде жарамайған бапкерлер жүр бізде қазір. Бас бапкер болып. Сондай бапкерлердің орнына Қайраттарды қойса, әлдеқайда жақсы болар еді. Нағидің мәселесіне келетін болсақ, дұрыс, Айбек мырза, мен сізбен толық келісемін. Өте дұрыс айтылған пікір деп ойлаймын. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар, ау деймін, қабылдап көрейікші. Саламатсыз. Уағалейкум ассалам. Саламатсыз ба, ұзақ күттіңіз ау бізді. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Шығыс Қазақстан облысы, Семей қаласы. Жақсы, тыңдап тұрмыз. Шығыс Қазақстанда Семей мен Өскемен футболын қосып алды. Екі жақта қазір Алтай деген команда қосты, не Өскеменнен жанкүйер бармайды, не Семейден бармайды. Соны қосып алды, оны ойбай премьер лигаға шығамыз, бұл үздік Шығыс Қазақстан командасы болады деді, осы сөз жайымен қалды. Көптеген бір біріне бір неме береді, бірақ жоқ, хотя бы ана біздің Семейдің Спартак деген командамызды хотя бы біздеші, өзіміз соған бірінші лига ма, екінші лига ма, сөйтіп жүре береміз өзіміз. Ал премьер лига керек емес. Ренжімесеңіздер, осы сұрақ. Рахмет, Ермұхамед мырза да. Федерация өкілі ретінде айтып кетейін, Шығыс Қазақстаннан бұрын Елімай, Восток сынды командалар болды, бірақ соңғы 4-5 жылдықта екі қаланы қосып тек Алтай деген команда ойнап жүр, оның алдында Спартак болды. Бұл сұрақ тікелей облыс басшылығына,
екі команданы қосқан қаржыландыратын облыс әкімі, облыс әкімдігі, сондықтан да сол жаққа сұрақ қой керек. Енді ол команданың бюджеті қойылатын алдына талаптары, бірінші лига ма, премьер лигаға шығу ма деген сияқты сұрақтардың бәрі сол жаққа жүктелу керек деп ойлаймын сұрақтары. Бірақ енді әрине команда шығып жатса, баяғы Елімайды қайтадан көтеріп жатса, Елімайдан қанша ойыншылар шықты, осы күнге дейін ұлттық құрамада ойнаған Смаков, Карпойштар сол қалалардан шыққан ойыншылар ғой, сондықтан да әрине қуанышты боламыз. Енді ол өңірде футболды қолдап командаларды көбейтіп немесе көтеріп жатса, біз қуана қарсы жергілікті әкімшілікке байланысты болып тұр ғой қазір сұрақтың бәрі. Әкімдікке сол жердегі жігіттер, сол вопрос шешетін жігіттерге. Енді мына хабарласып отырған көрермендеріміз, егер де мына хабарласып отырғанның тағы бірден бір себебі оның футболға деген жанашырлығы, иә, егер де барлық азаматтар болып жиналып облыс әкімшілігіне барып осындай ұсыныс айтатын болса мүмкіндік бар ғой, иә, федерация тарапынан. Хат жазып жанкүйерлер жиналып петиция жасап жатады ғой, хат жазып жатады, бапкерді алып тастап жатады, клубтың басшылығын алып тастап жатады, сондықтан да облыс әкіміне шығуға болады. Міне көрерменіміз айтып отыр. Жақсы, ары қарай жалғастырайық сұхбатымызды. Бізде мына футбол инфрақұрылымы туралы сөйлесекші енді. Бізде жаңа Амангелді Сейітхан айтты, Қазақстанда екі іске жарарлық екі стадион бар деді. Неге футбол жаңағы облыс орталықтары, әкімдіктер мықты ойыншыларды алады шетелден? Ресейдің, Украинаның, Белоруссияның ойыншыларын алып келеді, бірақ өзінің стадиондарына жөндеу жұмыстарын жүргізбейді. Федерацияны қайта-қайта мазалай беріңіздер. Федерация бұған араласпайды ғой, түсінікті, оның басын ашып алдық, дұрыс. Одан бұл жерде мынандай мәселе ғой, жаңа сіз айтып отырсыз, футбол клуб дейсіз. Мысалға Қайсар, Ордабасы деген командаларға, ол Шымкент қаласында тұрған Қажымұқан Мұңайтпасов атындағы стадион, Ғани Мұратбаев атындағы стадион, оның негізі ешқандай қатысы жоқ. Оларды кеміз. Юридически. Өйткені ол қаланың балансында тұр. Клубты сол қаланың балансы, бірақ спорт туризм жаңа, спорт департаментіне қарайды. Сондықтан ол екеу екі жақтан қарамайды. Ол өзінің үйі болмағаны қарамайды. Әрине қарамайды. Ол жерде енді футбол клубынан басқа жаңа жеңіл атлеттер сол облыстағы спортшыларда басқаларда келіп жүгіріп спортпен айналысып сондай не болады. Сондықтан ол іс жүзінде жөнді болмайды. Сондықтан не бола алмайды, не ақша салғысы келмейді. Бұл идеяны қолдаған кезде негізі түбінде қалған кезде бір бюджеттен басқарылып отыр ғой. Стадионға бір бөлік, клубқа бір бөлік, бәрі облыстың бюджетінен. Басқа ешкім ақша беріп отырған жоқ оларға. Сондықтан бұны стадиондардың барлығын клубтардың балансын өткізу керек. Сонда ол клубтың жаңағы ана стадионға бөлінетін бюджетін бәрін клубқа беру керек та. Сонда ол өзінің стадионын. Жаңағы жеңіл атлеттер басқалар қайда қалады онда? Олар жаттыға береді, неменеге жаттықпайды. Былай да бізде УЕФА мен ФИФА стандартына қарай төртінші деңгейдегі ең жоғары деңгейде екі стадион бар. Амангелді ағамыз айтты, Астана арена мен Алматыда орталық стадион. Қалған қалалардан жанкүйерлер, журналистер барлық хабарласып ренжіп жатады, неге ұлттық құрама келмейді, неге ойнамайды деп. Өйткені стандартқа сай стадиондар жоқ. Стадион болса, инфраструктура, инфрақұрылым болатын болса, федерация әрине тек Астанада ойнай бермей, Ақтөбеге барып, Павлодарға, Қостанай, Шымкентке барып ойнауға дайынбыз. Біз тек қана сол үшінші деңгейдегі еврокубыққа тіркелген Шымкент стадионы, Ақтөбе стадионы және Павлодар стадиондарында жастар құрамалары мен әйелдер құрамасының ғана ойындарын өткізе аламыз. Ал ұлттық құраманы алып бара алмаймыз. Өйткені УЕФА мен ФИФА-ның өзінің стандарттары бар. Оны бұза алмаймыз, олар бізге рұқсат етілмейді. Ол жерде стадионнан бөлек тағы бір нәрсе халықаралық әуежай болу керек. Аптасына 3-4 рейс болу керек. Түркияға немесе Ресей арқылы ұшатын. Сол жерде 5 жұлдызды 2-3 отель болу керек. Жергілікті команда емес, сырттан келген. Оның тек қана стадион емес, ол жерде әуежай, жол, қонақ үй, стадион. Әлем чемпионаты мен Еуропа чемпионаты өткен өзінде Ресейде қанша ақша жұмсалды, қанша нәрсе жөнделді. Сол сияқты 4-ші деңгейдегі стадион алып, ол жердегі халықаралық деңгейдегі ойындарды өткізу үшін жаңағы талаптардың бәрі сәйкес келу керек. Енді біз білетініміз әнші, жаңағы жоғары мінберлерден ән айтып жүрген жаңағы жұлдыздар, медиа жұлдыздардың райдерлары болады. Сол сияқты айтыңызшы, маған қызық, спорт жұлдыздарының осы біздің жалпы Қазақстан құрамасында, Астана құрамасында райдерлар бар ма, спортшылар? Райдер болғанда арнайы әкелетін командалардың жалпы УЕФА мен ФИФА стандарттары бар. Келетін команда халықаралық әуежай, күтіп алатын автобусы, орналасатын қонақ жайға өздері төлейді. Бірақ жеке-жеке әрқайсынікі жоқ, иә? Жеке-жеке жоқ, бірақ әр жаңа Бельгия, Франция сынды командалар келген кезде, олар біздің федерацияға өздері арнайы шығады. Бірақ өздерінің қаражатына. Өз талаптары. Бізге дополнительно қосымша мынандай нәрселерді алып беріңіздерші, біз төлейміз деп. Оны әрине келген адамға көмектесеміз. Енді жаңағы инфрақұрылымға байланысты Амангелді Сейітханның пікірін тыңдайықшы. Сіздің көңіліңіз толмайтын сияқты. Мысалы, бізде құрылыс көп, неге осы стадиондар түзелмейді? Дұрыс, жаңа телефон шалған азамат,
Но барой, бүкіл өңірдің жанайғай. Таптамаш екі команда ол, жаңа Востокпен Алтайға қатысты. Елімай, Спартак деген сияқты. Міне, тағы да сол ғой. Міне, бұл жерде әгі жағы легионер, не болмаса әгі евразиялық экономика ода, бұның бір сабақтасы батыр. Ақша өкіметтікі ғой. Ақша бюджеттік мемлекеттік қой. Оны енді мен өзім білімге салуға болмайды ғой. Міне, оны мемлекет біреулер анау кен қазып, біреулер ана жерде егін орып тауып атыр, салқып төліп атыр. Орталыққа құйды. Оны мемлекет облысқа берген, облыс алып, 4 миллиард біреуге бере салу ол қалай ол? Депутаттан көтере салады. Міне, сол жерде бірінші кезекте стадион салуға болады ғой. Бір жыл қайсар, 8 жыл ала берсін. Ешқандай трагедия жоқ қой. Қайсардың 8 жыл қалғанын ешқандай трагедия жоқ. 36 жыл қалды. Одан да бір жақсы стадион салып алайық. Не болмаса, жаңағы дұрыс айтады. Басқа облыстар бір-бір жылын стадион қатырбасыншы, балалар футболын қатырбасыншы, содан кейін бар ғой, құдасын шақырама, Месси жап өздерімізсің. Тағы бір мәселе, және командалар. Біз команданы көбейтпей, біз футбол дамыта алмаймыз. Ойнайтын өріс керек қой. Ал жарайды, академиялар ашық, бірақ командаға бару керек қой. Ол команда міндетті түрде болу керек. Мысалы үшін, жаңағы таптамаш екі команда. Алматы облысында бір қанша команда. Мына Жамбылда Лашын дегенде команда болды. Анау Гарния Храмтау болды. Қайда болсының бәрін? Аумен жасадық қой. Ал былай қарасаңыз, футбол тағы не үшін керек? Футбол біз денсаулық, біз ұрпақ тәрбиесі үшін керек. Содан кейін жаңа Айбекжан дұрыс мәселе көтерді. Біз өзімізге ешқашан сенбейміз ғой. Билік жеткен биікке Нұрдәулетті жетпейді. Бұның да футбол одан кем емес. Әне Әли Әлиев осылар қаралса, Қызылжарды бір орта команда еді анау. Кім білді Кривенцовты басқа. Соны Премьер Лигаға шығарды. Жұмыс істей алады ғой. Бірақ біз өмірі өзімізге сенбейміз. Өзімізге сену керек. Бізде телефон мен хабарласып отырған көрермен бар екен, сол кісіге кезек берейік, сосын сарапшыларымызды тыңдаймыз. Тыңдап тұрмыз, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Уағалейкум ассалам, тыңдап тұрмыз. Мен сұрақ бірін едім, федерация футболына. Біздерге жаңа льгот билет деген нәрсе бөлінген. Алло, естіп отырсыз ба? Біздер деген кім? Ауған Шернобыль апатына қатысқандар да теңестірілген неге? Жақсы, қайдан хабарласып тұрсыз? Астанадан. Жақсы, иә, билеттер бар ма сонда? Арнайы. Жоқ, міне тыңдап алыңыз. Иә, тыңдай. Партизан командасына барған кезде билет бітіп қалып, лимит 300 билет бөлікті федерация. Сосын сатып алып кірсем, 3000. Партизанмен кім ойнап еді? Астана ма? Астана ма? Астана. Астана, иә. Аха. Барсам, орын деген бос тұрыпты. 3000-4000 орын бос тұрыпты. Жақсы түсіндім. Ветерандарға билет жоқ. Жауап беріп жіберейін. Федерация деп атыр. Федерация сосын Астананың ойынына қатысты билеттерге федерация жауап бермейді. Ол клуб өздері айналысады. Біздің өзімізді қонақ қып шақырады. Ал ұлттық құраманың ойынына біз билеттер арнайы бөлеміз. 5 күн бұрын ойынға касса ашылады. Ол жерде арнайы мүгедектерге, пенсионерлерге, көпбалалы отбасыларға арнайы құжаттарымен келгенде тегін билеттер таратамыз, оны бәрі білет, келіп алады. Сондықтан да Партизанға қатысты ойын, енді футбол клубына қатысты. Астананың ойынына билеттеріне сіздердің қатыстарыңыз жоқ. Дұрыс. Енді Астана клубының өкілі тыңдайық. Жаңа сауалын түсіндік. Жалпы бізде мүгедектер және мүгедектерге теңестірілген жандарға арнайы NW сектор бөлінген, стадионның кассалары ашылған кезде арнайы куәлікті құжатын көрсету арқылы тегін билет алуға болады. Кез келген уақытта болады ол. Оны енді білмеймін, нақты бізге осыған дейін футбол клубына жекелей хабарласып, бұл туралы ақпаратты алып отыратын жандар бар. Апа, енді өзіңіздің басыңыздан өтті деп ойламаймын. Иә, тыңдайық. Бірінші тыңдап алайық, сосын талқылаймыз. Енді бұл жерде қателесетін мәселе көбісі Астана аренаның басшылығына болмаса, Қазақстан футбол федерациясы сіздерге хабарласу керек. Хабарласып, сол арқылы қателесіп жазады. Олар айтады, Астана футбол, біз бұған жауап бермейміз, Астана футбол клубына хабарласыңыз дейді. Бұлар нақты бізге хабарласпағаннан кейін басқа жерден ақпарат алып, соны керісінше басқа жаққа жеткізіп жатады. Біз айтпесе, Айбол деген Қазақстан футбол федерациясында жұмыс жасайды. Иә. Жақсы, түсінікті. Енді құрметті көрермендер, бізде кішкене мынандай түсінбестік жағдай қалыптасып отыр. Астананың, Қайраттың, мына облыс орталықтарындағы футбол клубтарының билеттеріне, жұмысына, қаржысына, легионерлеріне Қазақстан футбол федерациясы араласпай, жауап бермейді. Тек қана олардың чемпионатқа қатысуын ғана ұйымдастырады. Регламенттер бар, регламенттер ғана. Сондықтан жаңағы жеңілдетілген билет, кез келген клубқа қатысты сауалдарыңыз болса, тек сол клубқа хабарласу керек. Федерация оған жауап бермейді. Енді Айбек Қабылшан тыңдайықшы.
Мына жерде көп нәрсе қозғалып кетті ғой. Жаға соңғы аманаған сөзіне келетін болсақ, Али Алиев шығарды қызыл жарты деп отыр. Енді мәселе осы Али Алиевті алып қала ма? Ол өңір басшылығы Премьер-лигада жұмыс жасауға мүмкіндік бере ма деген. Мысалға былтыр болды, Таразды Нұркен Мазбаев алып шықты Премьер-лигаға. Алып тастады да Масудовты қойды орнына. А Масудов ол соңғы 10 командасында жарты сезон ғана жұмыс жасап, ақша таусылып кетіп қалатын тренерді. Соны білет өңір басшылығы, бірақ Масудовты қояды деп. Премьер-лигаға алып шыққан адамды, жаңағы 5-6 ай бойы айлығамаған команда алып шыққан команданы алып тастай салады, сырып тастай салады. Бізде осындай дүниелерді, жаңағы мен Қайрат Нұрдәулетовке мүмкіндік беру керек деп отқаным, осы мысалға Қайрат командасының еліміздің халықтық команда дейміз, Шпилевский деген бір жас баланы әкеп қойды енді. Ол Шпилевскийдің айтқанын ана жерде кәсіби ойыншылар тұрмақ, нағы екеуміз тыңдай қоймайтын шығармыз енді. Не айтып отырмын анау деген сияқты. Жақсы. Рахмет айтып. Осындай тренерлерге бергенше, пікіріңізге рахмет. Біз өзіміздің мамандарға, отандық ойыншыларға, патриоттіктерге сенім арту керек дейміз. Бүгін бізбен бірге спорт журналисі Бек Төлеуов отыр екен. Сөз кезегін. Иә, Бек мырзам тыңдайық. Қайырлы күн. Енді осындай бізде енді шыны керек телеарналарда нақты футболға арналған, оның ішінде спортқа арналған бағдарлама жалпы жоқтың қасы, бірақ әр едік осындай бағдарламалар болады. Бірақ осы бағдарламаларда бәрі көз таныс осы кісілер әрдайым. Мен енді ылғи үнемі бір түсіне алмай кететін бір жағдай бар. Ермұхамед, Амангелді ағамыз бар, Айбек бар, осы 10 шақты жігіт жүреміз. Бір бағдарламаға осы футбол федерациясының бір басшысы немесе осы бір футбол клубтың бір директоры ешқашан не қазақ бағдарламасы, не орыс бағдарламасына келмейді да. Үнемі Нағи мырза жүреді, иә? Мысалы, мен мысалға Нағи мырзаның жұмысына сын айта алмайсың, өйткені ол өзінің жұмысын атқарып отыр. Ол бірақ футболдың жаңа спорттық принциптерге, спорттық мәселелерге араласпайды ғой. Ол бапкер емес, ол клубтың қаржысына араласпайды, финансовый директор емес. Ол пиар жағы. Иә, ақпараттандыру жұмысына қатысты. Если егер мысалға жаңағы Нағи мырза жаңағы аккредитация мәселесіне байланысты сұрағым болса, қоюыма болады. Немесе жаңағы жылдың несіне ұйымдастырды ғой мысалға. Сондықтан Қайрат мырза да мысалға ол оксиде мысалға жастар құрамасы туралы ғана сұрауға болады да, бірақ ол жалпы мәселеге асынбайды. Бізде менің кінжілтетіні сол басшылардың ең болмаса бұл кісілерге сол бір сәлемдеме ретінде айтып жіберейік. Өйткені ол кісілер осындай мәселелер болып жатыр ау, мына төменгі жақта осындай елді осындай айтып жатыр ау, осы жетсе. Өйткені бізде бір футболды шаруашылыққа айналдырып алған және де бір өзінің бір несіретінде қарайтын жоғарыда азаматтар болып жаңа айтып жатыр мысалға, ойбай неге боранбайыптар шықпай жатыр, неге осындай футбол мысалы жаңағы Әлішер Усманов ана Челсидің қожайындары сияқты неге жоқ деп. Өйткені ол мысалға мен мысалға осыншама Forbes-тің тізімінде алғашқы 50-лікте жүрмін, менде осында 50 миллиард доллар ақша бар, мен неге тобылды алып қаржыландырмаймын деген. Ол үшін мысалға мен тобылды алып қаржыландырамын. Халық бізде бірінші футболға халықтың қызығушылығы керек, содан биліктің де қызығушылығы керек. Мысалға мен футболға ақша бөліп жатқан кезде мені салықтан кішкене жеңілдіктер жасау керек. Және де мысалға парламентке баратын депутат бола алатындай ол адамдарға бір мүмкіндіктер болу керек. Енді міне футболға ақша салу арқылы, мырза, ойыңызды түсіндік. Мына футболдағы басшылығындағы азаматтардың ашықтығы, иә? Иә, екінші мәселе жаңағы мына қысқа қайырсаңыз, иә, ЕАСК-ке байланысты. Біз енді Қазақстанның бір тәуелсіздігіне бір қиындық тудыратын мәселелерге жақындап қалған сияқтымыз. Өйткені осы Евразийский союз дегеннің құрғанның одақты құрған елдің бірі біз Қазақстан өзіміз. Оның енді жаңа хоккейді де бірігіп жатырық, баскетбол бірігіп жатыр, ең артында енді футболға келдік. Ең соңында білмеймін, Қазақстан Ресейге қоса салу керек сияқты. Өйткені тәуелсіздіктен айыратын бір себеп, өйткені бәрі бүкіл жағынан біз уже бірікті, біз барлық жағынан уже бірігіп кеттік. Енді экономикамыз бірігіп, спортымыз бірікті, мәдениетіміз бірігіп жатыр онсыз да, иә. Енді оны жалпы мемлекетке қоссақ заңды бәрі ақыры біз Ресейден көшіреміз заңның да. Сол сияқты. Жақсы, түсінікті, иә, сіздің ойыңызды түсіндік. Мына спортта бір дербестік, өз алдына деген бір саясат болу керек. Жаңағы Джордж Деспотич деген футболист бар ғой, кезінде Астанада ойнаған, Жетісуда қайрат ойнаған. Сол футболшы жақында сұхбат беріпті. Ол қазір Ресейдің Орынбор командасының капитаны. Оренбург дейді ғой, Орынбор кезінде қазақтың жері болған. Сол команданың капитаны айтады, мен Жетісуда ойнаған кезде дейді, клуб басшылығына айттым дейді, легионерлердің санын азайтып, бір легионер жаңағы сол зарплатаға жаңағы соның бір жылға кететін 300-400 мың доллар айлық төленеді дейді да бір легионер. Соған неге бір инфрақұрылымды жақсартып алмайсыңдар дейді. Ол мысалға біз базада жатамыз дейді, жағдай жоқ дейді. Жақсы,
ал үйткөнү бизде неге оган себеби неге дейсиз бе? Үйткөн ол жасамайт, үйткөн ана әкім мен клуб башылыға команда ретінде келет, 2 жыл жағдайын жасап алады, ол кетеді, үйткөн ол ол жерде ұзақ отырмайды. Бек мырза, түсінікті. Үш мәселені айттыңыз. Жамбылдың әкімі, осыдан кейін бір өткір сұрақ қойғым келіп отыр. Шымкенттің азаматы өзімен бірге Шымкентті Қанат Мұстапаев деп келді. Рахмет. Клуб басқаратын адам жоқ дейсіз бе? Сол себепті. Қазір тағы сөз кезегін береміз, сол кезде тағы жалғастырасыз. Енді жаңағы Деспотовичтің айтқан шынымен де көңілге қонымды келісетін нәрсе. Енді осында мынандай өкінішке қарай Қазақстан бізде футболда мына жемқорлық деген нәрсе, сывайластық деген нәрсенің бар екенін біз мойындауымыз керек сияқты. Федерация, мен түсіндім, енді федерация мына клубтардың жұмысына әкімдікте не болып жатқанына араласпайды. Дұрыс қой. Себебі оларда ондай құзырет жоқ, бізде ондай нормативтік құжат жоқ. Енді Амангелді мырза, мен сізге мынандай тіке сұрақ қояйыншы. Осы жаңағы 300-400 мың долларды беріп, ортасынан ақшасын алып, сондай лас әрекетке барып отырған адамдар болуы мүмкін бе біздің осы клубтық деңгейдегі футболда? Біз бұл жерде ұлттық құраманы айтып отқан жоқпыз. Жоқ, енді мен осы нәрсе біздің футболды құртып бара жатқан жоқ. Мен ашық айтайыншы. Оны айта алмаймын, өйткені маған ондай ешкім құжат көрсеткен жоқ. Сондықтан мен ол сұраққа жауап бере алмаймын. Ермұхамет мырза, сіз қалай ойлайсыз? Қандай сұрақ? Жаңағы футболдағы коррупция мәселесі, сывайластық мәселесі. Сіз бұл факт деген мәселені айтып жалпы мынау бағдарламада болып жатқан жаңа бег айтып жатыр, бәріміз айтып жатырмыз. Қайрат Нұрдәулетов, Нағи Бақытбек, Амангелді Сейітхан, осы адамдар жиналып аламыз да қазір бағдарламаны талқылап жатырмыз. Қазақ футбол бүйту керек, сөйту керек, ол мүмкін емес нәрсе де. Жалпы болмайтын нәрсені істеп жатырмыз бағдан бері. Өйткені Қазақ футбол федерациясының, Қазақстан футбол федерациясы президенті Әділбек Жақсыбеков, басқа да кісілер бар федерацияда, осы қазақша сөйлейтін бір 2-3 адам бар ғой, айналып келіп отыратын. Сосын қазақ футбол туралы сөйлейтін 2-3 журналист бар. Солар келіп отырмыз да. Болды, басқа ешкім ер жоқ. Ол ешкімге жетпейді деп ойлаймын. Сондықтан ол коррупция мәселесі. Барлық нәрсені шешу ол талқылаудан, ана аурудың бар екенін мойындаудан мысалы. Неге Исландия күшті болды? Олар өзінің әлсіз тұстарын толықтырды. Енді Айбек Қабылшан тыңдайықшы, иә. Жа талқылауда айтып жатыр ғой. Нағи келеді Қазақстан футбол федерациясынан қазір. Қайрат Нұрдәулетов келеді, Қайратта баяғыдан береді. Бұл кісілерге көп рахмет. Бұл кісілерге рахмет, алғысымыз шексіз. Қазақша білесіңдер, олар жаңағы үй түреді, керуен көшеді деген сияқты, осылар барпайтындар өздерің деп жіберетін сияқты осы жігіттерді. Баяғыда Қазақстан футбол федерациясының атынан үнемі Қайрат Атамбеков деген кісі келетін. Ол кісіге ешқандай өкпе жоқ, кәдімгі келіп жаны ашып шынымен шырылдап кетеді. Бірақ ол кісінің тыңдайтын ешкім жоқ та. Бізде ана футбол федерациясында жекеменшік қылып алмау керек та. Мысалға қазір Әділбек Жақсыбеков қой, ол кісінің мысалға жағдайы, сөзі, абыройы, абыройы мысалға кез келген облыс әкімімен барып наты деп айтады ғой. Осыдан бастау керек бағанан бері. Сен деп сөйлесе алатындай жағдайға жетеді да, мысалға жаңағы Өскеменнің әкімі болған кісі. Федерацияға құзырет беру керек. Олар футболдың функционері емес. Құзырет жоқ деп отырсыз бағанан бері. Саят Жөкенов. Содан кейін құзырет бар. Енді сөзімді аяқтап болдым мысалға. Сөзімді аяқтап болайын. Осындай облыс әкімдерімен барып кездесу өткізу керек. Сөйлесу керек. Команданың қиын жағдайы болады. 5-6 айлап айлық алмай жатады. Сен Астана деген мысалы Аляскенің ар жағы емес пе мысалға? Барып сөйлесуге болады. Кездесу өткізуге болады. Баяғыда мысалға мен Қайсар Премьер Лигада ақшасын ала алмай бірінші лигаға түсіп қалып, тек қана өзіміздің жергілікті ойыншылар ойнайды деп осындай түсініксіз жағдай болды. Бүкіл жанкүйерлер хат жазып, біздің облысқа келіңіздерші деген кезде біреу аяқ басқан жоқ та. Кәдімгі айдалада ақотау, аузы мұрны жоқ ғой біздің футбол федерациясы. Сол күндей болды. Міне одан кейін Қожа Қапанов келгеннен кейін облыстарды аралады. Одан кейін де қазір Абыраевтар бар. Облыстарды аралау қазір басталды. Жақсы бет бұрылып келеді. Бірақ міне Жақсыбеков секілді кісілер, иә, мен футболды алғанына, футболға жасаған еңбегін жоққа шығармаймыз, бірақ осындай облыс әкімдерімен кездесу керек, түсіндіру керек. Мынандай стадионда футболшылар ойнамай екенін білу керек. Біз Еуропаға масқара болып отырмыз. Қызылордада қазір анау бөрене-бөренеден стадион тұрғызып қойған мал қораның несі сияқты деген көру анамның. Сондай міне осындай деңгейде мынау мысалға мынау сіздердің болмайды. Кәні сіздер қандай стадион соғайын деп жатсыздар, мына мемлекеттен ақша бөліп жатсыздар ғой деген секілді барып келіссөз жүргізсе, біздің Еуропада сөйлесу керек дейсіз. Біздің іс тәжірибеміз бар. УЕФА бізге мынандай көмектер беріп жатыр. Осы көмектің аясында сіздер мысалға 10 мың адам сиятын мынандай стадион соқсаңыздар деген секілді ұсыныс айту керек, дұрыс болатын еді. Екіншіден бізде облыс әкімдері барады да
команданы жекешелендіріп алады да, өздері футболдан хабар жоқ. Біз ақша беріп отырмыз, былай істеңдер деген сияқты. Мынау болады деген сияқты не болады да? Осы дүние. Рахмет, Айбек мырза. Я, бізде федерация басшылығында бір ақ минут уақытымыз қалды. Неше айтты? Бір ақ минут қалды. Жауап жоқ, Сәке, неше айтты мынау? Бір минут қалды. Жаңа Нағи айтып отыр ғой, бұған федерацияның. Айбек, бәрі уақытты өзіңіз алдыңыз, бір минут қалды. Федерацияның қатысы жоқ, облыс әкімі өзі жауап береді деп өңірге сыртып отыр ғой. Ысырып тастамау керек. Федерация құзыреті бар ма сонда, жоқ па? Айбекпен жаңа Бектің сөзін айта кетейік. Басшылық білет қай жақта не болып жатқанын, бұқаралық ақпарат құралдары мониторинг жасалады. Кім қайда қалып не барып не айтып жатқанын барлығын білет. Және де облыстардың барлығымен етене байланысты жұмыс жасап жатыр. Арнайы айтып хабарласқан облысқа өзіміз де барып лигадан, федерациядан қызметкерлер барады жұмыс жасайды. Бірақ біз оларды міндеттей алмаймыз. Сол Нағи мырза, Қайрат мырзаны тыңдайық. Соңында айтып кетейін. Футболда ойнаған, футболды түсінетін футболда жүрген адамдар жұмыс істеу керек менің ойымша. Күресші емес, боксшы емес, велосипедтен беретін емес, ол жерде футболшылар болу керек. Ондайлар бізде аз. Футбол клубында бар еді ғой мысалы, күреспен айналысатын. Мен соны айтып отырмын ғой. Спорт басқармаларына футболды ойнаған бір кісі болады. Қоятын облыстық басшылық директор қылып. Демек, менің ойымша бүгінгі біздің талқылауды бір сөзбен қорытындылауға болатын сияқты. Біздегі мына футболды ұйымдастыру мәселесін қайта қарау керек сияқты. Сіздер келісесіздер ме? Қалай ойлайсыздар? Мен келісемін, иә. Келісесіздер, иә. Нағи мырза келіспейтін сияқты. Келіскенде біраз нәрселер бар, оны жоғары жақпен облыстармен отырып. Енді біз бүгін қоғамдық талқылауда, рахмет сіздерге келгендеріңізге, уақыт өте тығыз. Бүгін хабарымызды қорытындыласақ, шыны керек өте жан-жақты талқылау болды. Футболды біз енді келешекте жаңа деңгейге көтереміз деген ойдамыз. Себебі футбол бұл шынымен де халықтық үлкен бір мереке, спорт, нағыз бір жетістіктің бір көрінісі. Сіздерге көп-көп рахмет. Иә, жай ғана талқылап қана қоймай, көйлектің көрі жуса, көңілдің көрі айтса кетеді дейді. Сол себепті де біздің талқылағанымыз басшылыққа жетеді деген кәміл сеніммен бүгінгі тақырыбымызды аяқтаймыз. Аман сау болайық.